Президент әкімшілігі жетекшісінің бұрынғы орынбасары Бағлан Майлыбаев мерзімінен бұрын бостандыққа шықты. Ақпаратты Нұрсұлтан қаласы Байқоңыр аудандық нөмірі 2-ші сотының төрағасы кемеңгер Имашев растап арнамызға арнайы сұхбат берді. Оны босату туралы қаулы 14-ші мамырда шығарылғаны белгілі болды. Енді екішенемдік пробация талаптары бойынша жергілікті полицияның бақылауына алынып, тұрғылықты мекен жайынан алыс кетпеу тиіс. Еске салсақ, 45 жастағы Бағлан Майлыбаев 2017 жылдың 12-ші қаңтарында қызметінен босатылған. Кейін оған ұлттық қауіпсіздік комитеті қызмет бабын теріс мақсатта пайдалану, және мемлекеттік құпияларды заңсыз жинау, тарату, жария ету бабы бойынша айып тақты. Кейін қылмысы дәлелденіп 5 жылға сотталды. Онымен бірге ұсталған президент әкімшілігі ішкі саясат бөлімі бастығының бұрынғы орынбасары Николай Галихинге шартты түрде жаза тағайындалған. Сотталған ауыр қылмыс үшін тағайындалған жаза мерзімінен заңмен белгіленген 2-1 бөлігін аса өтегенін, түзеу мекемесі әкімшілігін 10 мінездеме бергенін, ішкі тәртіп ережелерін бұзбағанын, 9 рет мақтап алғанын, жазаланбағанын, мінез құлқына үшін 10 дәреже деген баға берілгенін, ұстаудың жеделтілген шартында жүргенін, қылмыстық іс бойынша талап жоқтығын, жұмысқа орналасуға мүмкіндігі бар екенін ескерген. Өтінішіне қанағаттандырудан бас тартуға негіздер жоқ. 2020 жылғы 14 мамырда Нұрсұлтан қаласының Байқоңыр ауданы нөмірі 2 соты Майлыбаевты жазасын өтелмеген 1 жыл 4 ай 21 тәулігін одан әрі өтеуден шартты түрде мерзімінен бұрын босатқан.